Qarağandada саяси науқаннан қарияларда қалыс қалып жатқан жоқ. Таңмен таласа тұрып, таңдауын жасауға келгендердің бірі соғыс ардагері Бürкит Esjanov. 100 жасқа аяқ басқан ақсақал Кümüşjan әжеймен бірге референдум учаскесін алғашқылардың бірі болып аттады. Қос ғасырдың куәгерлері еліміздің болашағы жарқын болсын деп ақ батасын берді. Айта кету керек, бүгінгі таңда облыста 777 референдум учаскесі жұмыс істейді. Соның 179-ы Қарағанды қаласында орналасқан. Өңірде барлығы 900 мыңға жуық адам дауыс беруге құқылы. Елімізге тиіштік берсін, Алла шаңырағымыз шайқалмасын, елдің іргесі берік болсын. Осыны алып бару жастардың қолында сендердің. Әрбір істеген жұмыстарым нәтижелі болсын. Осының арқасында республикамыздың көк байрағы аспанда шырқап, бүкіл елге үлгі көрсететіндей болсақ, мені біздің үлкен мақсатымыз орындалған осы.